Саламатсызба. Қазақстан және шет елдер тарихының тарихнамасы пәні бойынша дәріс тақырыбы. Қазіргі кездегі шетел тарихнамасы. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Назарға ұсынып отырған дәріс тақырыбы бойынша Германия тарихының тарихнамасына туралы мәселелерге жан-жақты сараптама жасау мақсаты қойылған. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. Ұлыбритания және ақштың тарихының тарихнамасы мәселелері бойынша көптеген тарихи зерттеулер мен құжаттарды, ғылыми әдебиеттерді зерттеу. Джавахарлар Неру, Индия туралы, ресейлік тарихының тарихнамасы, тарихи деректер арқылы студенттердің көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Бағалау критериялар. Құрметті студенттер, назар аударыңыз. Осы дәрістің бағалау критерияларына. Тарихи ғылымның теориялық, методологиялық негізінде британ тарихнамасында бастаушы таным әдісі тарихи үрдісте өзінің себеп, салдарлық байланыстарын орнатуға мақсаттарын шектеген және жалпы әлеуметтік заңдарды жариялауға ұмтылған континенттік позитивизмге қарсы шыққан британдық нұсқаудағы позитивизм болды. Мұндай позицияны тарихшылардың Кембридждің мектебін құрушылардың бірі Джон Бьюри болды. Құрметті студенттер, осы слайдта Джон Багнелл Бьюридің портреті көрсетілген. Назар аударыңыз. Тарихта жаратылыстану ғылымдарына тән әдістерді қолдану мүмкін емес деп саналды. Тарихты осылай түсіну, тарихты ғылыман гөрі әдебиет пен өнерге жақындатты. Позитивизм бағыты британ тарихшылары ортасында, демек, неокантиандық көзқараспен сай келді. 1930-40 жылдары британ тарихнамасын теориялық методология ізденістерінде Арнольд Джозеф Тойнби және Ричард Коллинвуд идеялары орын алды. 1934 жылы Ұлыбританияда Арнольд Джозеф Тойнбиден кітабы «Постижение истории» 12 томдық шығармасы алғашқы кітабы шықты. Құрметті студенттер, осы слайдта Арнольд Джозеф Тойнби ғалым портреті көрсетілген және оның кітабы «Постижение истории» деген. Назар аударыңыз. Ол антикалық халықаралық қатынастар тарихымен айналысты. Париж бейбіт конференция жұмысында британ делегациясы құрамында қатысты. Арнольд Тойнби Шпенглер ойларын жалғаста отырып, өзінің локальды өркениеттер концепциясын ұсынады. Ең негізгі еңбегі тарих зерттеулері. Тойнби теориясында мәдениет және өркениет синоним деп, ұғымдар деп ойлаған. Арнольд Тойнби теориясында мәдениет адамдардың қолымен жасалған құндылықтар жиынтығы, ол цивилизацияның құрамдас бөлігі деп есептелген. Тойнби концепциясына мәдениеттің шарықтау, шыңға жетуі цивилизация деп аталады. Арнольд Тойнби өзіне дейінгі зерттеушілермен салыстырғанда, Тойнби алғаш рет тарихты зерттей отырып, цивилизацияның келесі түрлерін ажыратады. Батыс христиандық, православиялық христиандық, исламдық, қиыр шығыс, индуистік. Өзіне дейінгі евроцентризм сынаған ғалымдарға қарағанда, Арнольд Тойнби цивилизацияның терістемен керісінше жоғары бағалайды. Тойнбидің ойынша әлемдік тарихтың мұраты бір тектес әлемдік мәдениеті жасап шығару, ол үшін бірлік қажет, мысалы барлығына ортақ дін деп есептейді. Арнольд Тойнби адамзат мәдениетін тарихын зерделей отырып, Тойнби талап-жауап концепциясын ұсынады. Тарих даму, тағибатпен қойылған талаптарға берілген жауап тізімі деп есептелген.
Құрметті студенттер, осы слайдта Петерим Сорокиндің көзқарастары қарастырылған. Назар аударыңыз. Тағы бір британ тарихшыларының ішінен тарихи таным саласындағы белгілі теоретиктің бірі Роберт Джордж Коллинвуд болды. Оның негізгі еңбектері автобиография, тарихтың идеясы деген. Құрметті студенттер, назар аударыңыз. Осы слайдта Роберт Джордж Коллинвудтың портреті көрсетілген. 20-шы ғасырдың басында британ тарихнамасында толығымен тарихтың либералды концепциясына деген ұстаным таралды. 1920-30 жылдары тарихи таным түсінігінің либералды интерпретация сыны концепциясының кейбір ережелерін өзара түсінуге деген тенденция байқалды. Бұл тенденциялар Кембридж университетінің оқытушысы Герберт Баттерфилд тарихтың вигалық интерпретация ағылшындық және оның тарихы еңбектерінде көрініс тапты. Герберт Баттерфилд тарихи үрдісті қақтығыс жолмен заттың бір күйден екінші күйге өтуі деп түсінді. Сондықтан да библиялық тарихшылар сияқты тарихты миға сиымсыз логикамен іздеумен айналасу парықсыз деп есептеген. Құрметті студенттер, неопозитивизм 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарда пайда болды. Австрия, Англия және Польша мемлекетінде. Бертран Рассел, ағылшын философы, ғалымы. Он Людвиг Витгенштейн, философ, ғалым, логика-философский трактаттың кітабының авторы болып есептеледі. Тарихи танымның мәні байланысы тарихқа аяқастылық және ғажайып нәтиже беретін бірегей элементтерінің көп түрлігінде жатыр. Герберт Баттерфилд пайдалану бойынша шын мәнісінде тарих бұл саяхаттар туралы кітаптардағы сипатталық шығарманың бір түрі деп есептеген. Құрметті студенттер, осы Ұлыбританияда Медвард ғалым «История Греции» кітабы шыққан. Грот, сторонник Виков, «История Греции» деп авторларын, кітаптарын авторлы болып есептеледі. Британдық тарихнамадағы постмодернизм жетекші өкілі Сассек университетінің профессоры Дженкинс. Оның еңбектері «Тарихты қайта қарастыру», «Постмодерник тарих», «Христоматия», «Тарих тағы не үшін қажет», «Этика» және «Постмодернизм». Бұл еңбектерде Дженкинс постмодерник тарих философиясын қалыптасуын қадағалады. 1879 жылы психологияның атасы болып танылған Вильхельм Вудт. Германияның Лейпциг университетінде психологиялық зерттеу зертханасын ашқан. Вильям Джеймс, Америка ғалымы, өзінің психология принциптері атты жемісті кітабын жариялады. Херман Эббингауспен бірге қазір классикалық шарттастар болып танылған тәлім тану процесін зерттеген орыс физиологы Иван Павловты атап айту керек. 1890 жылдарда Аустрия дәрігері, невролог, тәжірибелік психологияда бейресми білімі бар Зигмунд Фрейд психотерапияның жаңа әдісі психоанализді дамытты. Құрметті студенттер, Зигмунд Фрейд туралы қысқаша сипаттама берілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, осы слайдта Нибур және Вульф ғалымдарының қысқаша сипаттамасы берілген. 19-шы ғасырдың аяғында, 20-шы ғасырдың басында қалыптасқан француз тарих ғылыми ұйымы екі соғыс кезеңі аралығында сақталды. Ғылыми дәреже атаған және диссертация қорғауды тек қана француз университеті қабылдайтын. Тарихи ғылымды дамытуда маңызды үлес қосқандар ұлттық хартия мектебі, жоғарғы қалыптық мектеп,
Колледж де Франс ертеректе құрылған ірі ғылыми білімдік мекеме болған. Құрметті студенттер, осы слайдта Бартольд Георг Нибур ғалымдың портреті көрсетілген, шығарған кітабы «Римская история» деп аталады. Фридрих Август Вольф неміс ғалымы көрсетілген. Аналитический родоначальник аналитического направления. 1958 жылға дейін француз тарихшылары диссертация қорғауда гуманитарлық ғылымдары докторы дәрежесін алуға ұсынылған. Құрметті студенттер, осы слайдта Ясперс және Вебердің қысқаша сипаттамасы берілген. Макс Вебер неміс әлеуметтанушы, әлеуметтік философ, тарихшы. Вебердің идеалдық тип теориясы, тарихи факторлардың көптігі концепциясы және рационалдық идеясы мемлекеттік институттар қызметі негізі ретінде қазіргі әлеуметтануға, саясаттануға зор ықпал етті. Протестанттық этика және капитализмнің рухы еңбегінде Макс Вебер өркендеп келе жатқан капитализм мен 17-ші ғасырдың протестанттық құндылықтары арасында байланысты көрсетеді. Освальд Шпенглер неміс философы, тарих философиясы және мәдениет философиясын негіз қалаушының бірі. Освальд Шпенглердің циклдік тұжырымдамасы «Европаның інірі» атты кітабында тұжырымдалған. 1920 жылы жарық көрген. Құрметті студенттер, осы слайдта Освальд Шпенглер және Арнольд Тойнбель портреттері көрсетілген. Назар аударыңыз. Скайлер Юджин ақш тарихының тарихнамасында ғылым доктор, ел университеті мен Колумбия заң мектебін бітірген. Скайлер Юджин Нью-Йорк Геральд газетінің тілшісі. Қазақстан мен Орта Азия жеріне 8 айға созылған саяхат жасады. Скайлер Юджин бірінші Петр америкалық дипломатия мен сауданың дамуы, Орта Азиялық мәдениет және біздің міндеттеріміз деген еңбектерінің авторы. 20-шы ғасырдың екінші жартысында ақыштың тарих ғылымының елеулі жанаруы мен өрлеуі кезеңі болды. Ричард Хофстердің өзінің американдық саяси дәстүр және оны жасаған адамдар атты еңбегі жарық көрді. Ричард Хофстер консенсус мектебін негізін салған. Консенсус мектебін консерваторды және либералды тарихшылардың арасында көптеген ізбасарлары болды. Консенсус мектебін консерваторды қанатының арасында Луис Хартс, Даниэль Бурстин, неолибералар арасында Ричард Хофстер мен Артур Шлезингер кіші бар. Ричард Хофстер, құрметті студенттер, осы ғалымдың портреті және шығарған еңбектері «Американская политическая трагедия, эра реформ» деп аталады. Даниэль Бурстин, екі үлкен еңбегі, «Америкалдық трилогиясы», «Ұлттық тәжірибе, демократиялық тәжірибе» деген. Даниэль Джозеф Бурстинның портреті көрсетілген. 1974 жылы премия алады Пульцеровский аталған «Американцы. Демократический опыт» еңбегі үшін. Назар аударыңыз. Американдық өркениеттің қалыптасу, мысалы Даниэль Бурстин тәуелсіздік соғысы мен азаматтық соғыс арасында кезеңге жатады деп есептеген. Құрметті студенттер, Даниэль Бурстиндің кітабы «Американцы. Колониальный опыт». Назар аударыңыз. Олардың зерттеулерін басты тақырыбы американдық реформизм тарихы болды. Реформатор президенттік идеялық, саяси және психологиялық мотивтерін зерттеуге маңызды рөл беріледі. Ричард Хофстер деген. Назар аударыңыз.
19-шы ғасырда 90-шы жылдарда популизмді өзінің ең жоғары көрінісін тапқан аграрлық қозғалыс. Артур Шлезингер кіші американдық тарихшылардың әйгілі отбасынан шыққан. Оның шығарған кітаптары Джексон дәуірі деген аталады. Және Рузвельт дәуірі деп аталады. Назар аударыңыз. Артур Шлезингер кішісі. Эпоха Джексона. Жизненный центр. Эпоха Рузвельта. Осы еңбектері шыққан. Назар аударыңыз. Либералды тарихшылардың консенсус мектебінің негізгі догмаларын кетуін ғылыми көрінісі Ричард Хофстердің мектебінің негізін қалаушыларын бірі прогрессивті тарихизм Тернер, Бирт, Паррингтон деп аталады жұмысы. 20-шы ғасырда бір-бірін алмастырған Қытай билігі ежелгі дәуірді қазіргі заманның қызметіне қою ұранмен бірдей. Жаңа ұлттық тарихнаманың бастауында мойындалған саяси көзқарастарға қарама-қайшы келетін ғалымдар Ху Шидин, батыстандыру апологы және Гу Цыганның дәстүрлі тарихнамасын терең белгілері болды. Құрметті студенттер, осы слайдта Ху Ши, один из ведущих китайских мыслителей и философов 20 века. 1996-2000 жылдары Ся Шан Чоу хронологиялық жобасы жүзге асырылды. 21-ші ғасырда Қытай елдің өзекті саяси міндеттерін шешу үшін дәстүрлі тарихнаманы белсенді қолданады. Қытайда қазіргі тарихнаманың қалыптасу Лян Ци Чауның шығармаларының әсіресе тарих туралы жаңа іліммен байланысты. Құрметті студенттер, осы слайдта Лян Ци Чау 1928 жылдағы портреті көрсетілген. Джавахарлал Неру – үнді мемлекеттік және саяси қайраткері. Джавахарлал Неру – еңбектері, өмір баян, үндістанның ашылуы, дүниежүзілік тарихқа көзқарас, үндістанның сыртқы саясаты, таңдалған сөздер мен сөздер 1946-64 жылы және тағы басқалары орыс тілінде жарық көреді. Құрметті студенттер, осы слайдта Джавахарлал Неру портреті көрсетілген. Назар аударыңыз. Қысқаша сипаттама берілген. Ең танымал Артур Лелевия Бешама Үндістанның кереметі кітабынан автор. Онда ежелгі үнді өркениетінің керемет жалпы эскизі берілген. Луфен университетінде қазіргі заманғы ең ірі буддологтарын бірі Этиен Ламут жұмыс істейді. Назар аударыңыз. Ресейлік тарихнамасы. Жебелев ғалымдар, Бузискуль ғалым, Випер ғалымдарын еңбектері көрсетілген. Назар аударыңыз. 20-шы ғасырдың 80-90-шы жылдары батыс тарих ғылымында тарихшылардың ойлау мен зерттеу практикасында белгілі бір қайта бағдарлауымен байланысты жаңа үрдістер белгіленді. Макро-микро тарихқа көшуі. Жыныстар мен ұрпақтар арасындағы қарым-қатынасты, тәрбие мен діндегі дәстүрдің ролін, жергілікті тарихты қарастыратын зерттеулер кеңінен таралды. Осылайша микротарихқа бет бұру 1960-80 жылдардағы жаңа тарих ғылымының дамуын барлық логикасына байланысты болды. Постмодернизм мәдениетінің көптеген салаларында үстемдік ететін қазіргі батыс қоғамының жалпы рухани жағдайымен байланысты. Постмодернизм ұғымы 1979 жылы француз философы Франсуа Лиотардың «Постмодерн жағдайы» атты шығармасы шыққаннан кейін пайда болды. Лингвистикалық бұрылыс деп аталатын мәтендердің мағыналары мен бар ойын бар және олардың деконструкция постмодернизмнің ғылыми әдісінің негізгі принципіне айналады. Тарихтың басталуы американдық тарихшы Хайден Уайттың мета-тарих
19-шы ғасырдағы Европада тарихи фантастика кітабында еңбегімен байланысты. Бұл кітап 20-шы ғасырдың батыс тарихи ойындағы тарих әдістемесі саласындағы маңызды зерттеулердің бірі болып саналады. Құрметті студенттер, осы слайдта рефлексия, енді мен білемін деп осы жаңа білімдер алған позицияларыңызды жауап бересіз. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бекіту сұрақтар силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыптың ұсынылатын әдебиет. Назар аударып қараңыз. Құрметті студенттер, осымен бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет.